Assalomu alaykum ardaqta qayım, qayırlı gün qımbatta körermen. İndustriya jene infraqurımdıq damu ministerliginin mälimetinşe, elimizdegi avtomobil joldarı jelisinin jalpı uzundığı 160 000 şaqırımdı quraydı. Onun 25 000 şaqırımı respublikalıq, al qalğanı oblıstıq, qalalıq hem audandıq maŋızı bar joldar. Jalpı infraqurılım men el ekonomikasının damuına ayrıqşa aser ettiğin faktordun biri jol ekeni belgili. Bugün biz Kazakstan'daki yol sapasın kim kalay tekseret, yol saluğa kajetti maman tapşılığı bar mı, jok mı degen sorularga jawab izdeymiz. Tәуелсіздік жылдары елімізде республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының 13 мың шақырымы қайта жаңартылды. Сондай-ақ 4,5 мың шақырым жолға күрделі жөндеу жүргізілді. Қазір жыл сайын орташа есеппен 1,5 мың шақырым жолға түрлі деңгейдегі жаңарту жұмыстары жасалады. Бұдан бөлек жол құрылысын жүргізу тәртібі мен ережелерін белгілейтін нормативтік техникалық құжаттардың барлығы дерлік жаңартылған. Мысалы, бұрынғы талап бойынша жол жабындысы 6-8 тонналық өстік жүктемеге арналса, қазір бұл көрсеткіш 10-13 тоннаға дейін өскен. Бүгінгі күні Қазақстанда өздеріңіз білесіздер, жол саласында үлкен жобалар жүргізіліп жатыр. Мына қайта жаңғырту, жаңадан салу жолдары да жүргізіліп жатыр. Бұл жол жалғыз мына республикалық маңызды жолдар да емес, және жергілікті де мына қалалың ішінде де ауылдық жолдарда да үлкен жобалар жүргізіліп жатыр. Біз өзімізге келетін болсақ, мына 1000 мектеп деген программамыз бар. Сонымен мына соңғы 3 жылда Birinci жылдары біз аяқтай барып мектеп-мектептермен жолықтық, студия оқушыларға өзіміздің роликтерімізді көрсетіп, қандай мамандықтар бар екенін көрсеттік. Биыл міне қазіргі осы жылдың аяғынан бастап тағы да мектептерге бару жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Республикалық және халықаралық маңызы бар жолдарды салу мемлекеттік сараптамадан өтіп, бекітілген құжаттамаға сәйкес жүзеге асырылады. Яғни аттестациядан өткен эксперттер ғана техникалық қадағалауды жүргізуге құқылы. Елімізде автожол саласындағы сапаны бақылаудың 5 сатылы жүйесі құрылған. Оған мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы, жол активтерінің ұлттық сапа орталығы, авторлық қадағалау, техникалық қадағалау, мердігердің сапаны бақылау қызметі кіреді. Сынама зертханалық жағдайға түскен кезде біз негізінде оны нормативтік құжаттамаларға сай екендігін және де физико-механикалық көрсеткіштерін анықтай отырамыз. Мысалы, мынау жетген көшесіне алынған асфальтобетон қиындысы. Біз зертханалық жағдайда оның тығыздық коэффициентін, суға қанығуын және де қалыңдығын өлшейміз. Қысқасы, асфальтобетон бұзуына әкелетін факторы ол тығыздық коэффициенті мен суға қанығу. Егер олардың көрсеткіштері нормативтік құжаттамаға сай болмаса, олар тез бұзылады. Автомобиль жолдары активтерінің сапасы жөніндегі ұлттық орталық жол сапасына қатысты сараптаманы қолайлы климаттық жағдайда жүргізеді. Өйткені сараптама нәтижелері дәл шықпай қалуы мүмкін. Қазіргі таңда елдегі жол саласына 30 мың адам, 20 мың жол құрылыс техникасы мен автокөлік тартылған. Бірақ осының өзі жеткіліксіз көрінеді. Бүгінгі күні жергілікті жолдарға тапсырыш берушілердің арасында тексеріс анализ жасалған кезде көрініп тұр, 1,5 жұмысшы тапсырыс беруші маман болса, соның ішінде 200-і ғана біздің осы жол саласының маманы екен. Оның ішінде тағы да сырттай бітіргендері болуы мүмкін. Сондықтан енді ол жерде қандай сапа болуы мүмкін? Өзі маман болмаса, сондықтан біз қазір мынау осындай мағлұматтар жинап жатырмыз. Ал келетін болсақ республикаға, республикада мына қаз акционерлік қоғамының мәліметі бойынша соңғы 4,000-ға жуық адам жетіспейді. Бұл осы уақытқа. Ал жаздың күні науқан уақытында 10-12 000-ға жуық адам жетіспейді деген сөз. Сапалы жол салу үшін білгір маман қажет, ал ол біздің елде тапшы. Басты себеп жұмыстың ауырлығы болса керек. Қазіргі жастар апталап, айлап үй бетін көрмей далада жүргеннен гөрі жылы жерде жұмсақ орындықта отырғанды жөн санайды дейді мамандар. Бірақ нақты процесті көзбен көріп тәжірибе жинамаған адам зертханада білікті маман сапалы жолшы бола алмайтыны белгілі емес пе? Негізі біздің мамандықтан жастардың көп қорқатыны ол бақтылы жұмыстан қорқады. Негізі нағыз маман болу үшін, нағыз жолшы болу үшін ол сол кезеңді өту керек. Алаңдағы жұмыстағы алған тәжірибе ол кейінгі өзінің жұмыс барысында оның пайдасы өте зор, өте маңызды. Одан әрбір маман өту керек.
Қазір Қазақстанның транзиттік әлеуеті қарқынды дамып келеді. Оған республикалық маңызы бар ақылы жолдардың көбеюі дәлел. Айталық, бүгінде ел бойынша жалпы ұзындығы 2167 шақырым болатын 11 ақылы жол бар екен. 2020-2025 жылдарға арналған Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасына сәйкес республикалық маңызы бар 11 000 шақырым жолға ақы алу жүйесін енгізу жоспарланып отыр. Бұл жалпы желінің 45%-ын құрайды. Яғни алдағы жылдары елдің кез келген аумағына тегіс жолмен баратын күн алыс емес деген сөз.